Ядролық гамма-ренантық спектроскопиясының негіздері пәні бойынша 10-шы дәріс. Дәрістің тақырыбы күрделі сипаттау. Қарастыратын сұрақтар. 1-ші. Электроквадруполь дәрекеттесу және спектр компоненттерінің квадрупольдік ығысуы. 2-ші. Ядродағы квадрупольдік моментінің және электроволесінің градиент тензорларының қасиеттері. 3-ші. Квадрупольдік ығысуының гамильтонианы. Ядроның сыртқы өріс пен электростатик әрекеттесу энергиясы мынадай болатын 7-ші дәрісте көрсетілген. ЕКУ тең болады бірінші формула. Мұнда ЕКУ ол 1 бөлінген 6 және де фи альфа бета ку альфа бета қосындылау квадрупольдік әрекеттесуінің энергиясы. Ал фи альфа бета бұл ядро орналасқан аймақта оның заряды үлестіру симметрия центрінде электроөрісінің градиент тензоры. Q альфа бета бұл ядродағы квадрополь моментінің тензоры. Анықтама. Ядродағы квадрополь моментінің тензоры дегеніміз бұл 0-ге тең ізі бар ядродағы зарядтың кеңістік үлестіруін сипаттайтын симметриялық тензор. Екінші формула. Жалпы жағдайда ядродағы зарядтың үлестіру ρn R векторының функциясы сфералық симметриялы емес. Белгілі Z0 осі бойынша аксиалды симметрияға ие болады. Бұл жағдайда Z0 осі бас осі және басқа X0 және Y0 Декарт осьтерімен бірге ядроның квадрупольдік момент тензорының осі болып табылады. Сондықтан альфа беттаға тең емес болғанда Q альфа бетта 0-ге тең және Q X0 X0 тең болады. Q, Y0, Y0. Және де минус 2-ден 1 Q, Z0, Z0. Сәйкесінше Q альфа бетта ол мынандай матрица. Диагональдар жаңа элементтер орналасады. Қалған элементтер 0. Сәйкесінше егер де оны Q, Z0, Z0 арқылы жазатын болсақ, онда мынандай түрде жазылады. Басқаша айтқанда, жалпы жағдайда ядродағы квадрупольдік моментінің тензоры Z0 осімен бағытымен және Q, Z0, Z0 тензордың бас компонентісімен барлығы үш скалярлық шамамен анықталады. Ядродағы зарядтың үлестіруі Z0 осі бар айналу эллипсоид формасына ие. Егер де Q, Z0, Z0 0-ден жоғары болса, онда эллипсоид Z0 осі бойымен созылған болып табылады. А егер де Q, Z0, Z0 0-ден төмен болса, онда эллипсоид Z0 осі бойымен майыстырылған болып табылады. Электроөрісінің градиент симметриялық фи альфа бетта шамамен тең болады. Минус набла альфа е бетта және де набла альфа набла бетта көбейтілген фи мынандай дербестің екінші туындысы. Тензор өзіндік осьтерінде кристалға байланысты координаталы x, y, z жүйесіне қарастырайық. Онда тензордың диагональді емес элементтері 0-ге тең болады. Фи альфа бетаға тең болмаған жағдайда 0-ге тең және мынандай матрицаны аламыз. Диагональді фи x, x, фи y, y, фи z, z қалған элементтер 0. Ядро орналасу аймақта электроөрісті қалыптастыратын және сфералы симметрия толқынды функцияға ие болатын электрондар үшін квадрополь дәрекеттесуінің энергиясы ЕКУ 0-ге тең. Бұл жағдайда фи x, x, фи y, y, фи z, z бір-біріне тең болады да, және де ЕКУ энергиясы ол мынандай түрінде жазылады. Ол 0-ге тең. Және де үшінші формула. Себебі анықтама бойынша ядродағы квадрополь моменті тензорында ізі 0-ге тең. Енді тек қана сфералы симметриялық толқынды функцияға ие болмайтын электрондарды қарастырайық. Бұл электрондар үшін ядро орналасу аймақта зарядтың электрондық тығыздық 0-ге тең. Және Лаплас теңдеуі, яғни мына теңдеу x, x, y, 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 z, z 0-ге тең орындалады. Қарастырған жағдайда электроөріс градиентінің тензоры толығымен өзіндік x, y, z осьтерінің бағдарымен және келесі екі параметрмен анықталады. Электроөріс градиенті екубитлинку және асимметрия параметрі. Это. Барлығы сонда барлығы 5 скалярлық шама болады.
Егер де фи икс икс, фи игрек игректен тең немесе төмен болса, сәйкесінше фи игрек игрек, фи зет тең немесе төмен болса, осы теңдіктер орындалатындай икс игрек зет осьтерін таңдайық. Сонда екі оқу тең болады фи зет зет. Және это тең болады фи икс икс минус фи игрек игрек бөлінген фи зет зет төртінші формула. Мұнда это ол 0 мен 1 арасындағы шама. Ядро сыртқы зарядтар қалыптастыратын электростатикалық өрістің потенциалы үшін Лаплас теңдеуі орындалады. Сондықтан мына төртінші формуланы пайдаланып келесі мынандай теңдеуді жазамыз. Фи икс икс тең болады это минус 1 бөлінген 2 фи зет зет, фи игрек тең болады игрек игрек тең болады. Минус это плюс 1 бөлінген 2 фи зет зет. Бесінші формула. Квадрупольдық ұсын Гамильтонян. Ядро макроскопия кванттық жүйесі болғандықтан, электрик квадрупольді аса нәзік әріктесуінің классикалық сипаттамасынан кванттық сипаттамасына көшеміз. Ядро Z протонынан құрылған дейді. Онда ядродағы зарядтың кеңістікте үлестіруінің көлемдік тығыздығын табуға болады. Ро N R функциясы тең болады E көбейтілген қосындылау. 6-шы формула. Мұнда E және R векторы ол инші протонның заряды мен радиус векторы. Ядрода квадрополь моменттерінің тензоры сәйкесінше мынандай түрінде болады. 7-ші формула. Кванттық механикада координаталық көріністе Q альфа бета тензорының компонентіне Q альфа бета тензор тең болып Q альфа бета операторы сәйкестенеді. Диагональды матрицалық элементтер толқындық си функциясымен анықталатын ядро күйінде байқалынатын квадрупольдің моментінің тензор компоненталары болып табылады. 8-ші формула. Вигнер-Эккарт теоремасы бойынша Q альфа бета ядродағы квадрупольдің моментінің тензор операторын ядроның қозғалыс мөлшерінің толық моментінің спин компоненттер и альфа операторлардан құрылған тензор арқылы анықтауға болады. Сонда мына жерде Q альфа бета ол мынандай түрінде жазамыз. Осы операторлар арқылы. 9-шы формула. Оның себебі ядродағы квадрупольдің моментінің тензоры координаталық осьтеріне айналғанда ядроның қозғалыс мөлшерінің толық моментінің компоненттер операторларының құрылған тензорға ауысады. Анықтама бойынша ядроның квадрупольдің моменті E көбейтілген Q бұл тәжірибеде байқалатын толық моменті M тең болады I проекциясының кванттық саны максимал мәніне ие күйдегі ядро квадрупольдің момент тензорының бас компонентасының мәні QZZ00 EQ тең болады 10-шы формула. Сонда EQ ашып жазғаннан кейін мынандай түрінде 11-ші формула және осы 11-ші формулада бұл цені жаза аламыз. C тең болады EQ бөлінген I бөлінген 2I минус 1 сәйкесінше Q альфа бета тензор мына түрде жазылады. 12-ші формула. Қозғалыс мөлшерінің толық момент 0-ге тең. Айт 0-ге тең. Қозғалыс мөлшерінің толық моменті 0-ге тең, ай 0-ге тең. Ядролық күйлер үшін квадрупольді момент де 0-ге тең. Бұл координаталық көріністерде электроөрісті градиентінің фи альфа бета тензорына мынандай оператор сәйкестенеді. Сонда квадрупольді әрекеттесуінің гамильтоны осылайша жазылады. H гамильтониан мынандай түрде. 13-ші формула. Фи альфа альфа қосындылауы 0-ге тең болғандықтан электроөрістің градиент тензорының өзіндік осьтерінде гамильтоны да осындай түрде жазылады. Сонда қорытынды нәтижесінде мынандай түрде Гамильтонян. 14-ші формула. I моментінің M проекциясын жоғарылататын және төмендейтін операторды енгізейік. I плюс I минус. 15-ші формула. Онда квадрупольді асенезік әрекеттесуінің гамильтонянын 5-ші формуланы ескере отырып, былайша жазуға болады. Мына жерде амалдар жасағаннан кейін нәтижесіне мынандай формула аламыз. 16-ші формула. Электроөрісінің градиент тензоры аксиалды симметрия болғанда
это нольге тең. Гамильтониан және оның өзіндік мәндері келесі теңдіктермен анықталады. Гамильтониан және оның өзіндік мәндері. 17-ші формула. Мұнда MI ядроның магниттік кванттық саны, ал E квадрат көбейтілген Q көбейтілген Q аса нәзік квадрупольдік әрекетшінің тұрақтысы. 2-ден 3 спин үшін өзіндік мәндері, гамильтонның өзіндік мәндері минус, және плюс. 18-ші формула. Аса нәзік квадрупольдік әрекетшісі спині 2-ден 3-ке E ядролық деңгейдің 57-ші ферм және 119-ші қалай үшін ядролар үшін. Толық моменті проекциясының абсолютті шама бойынша айнуының жойылуына суретке қараңыз және спектрде квадрополь дублеттің пайда болуына келеді. Суретте келтірілген қоздырылған күй деңгейлерінің бөлшектену 57-ші темір ядролар үшін электроөрістің градиентін екі оң мәніне ал 119-ші қалай үшін теріс мәніне сәйкестенеді. Себебі 57-ші темір ядроларының квадрополь моменті оң сан болып табылады, ал 119-ші қалай ядроларында теріс сан болып табылады. Мына жерде негізгі күй спині 2-ден 1 қоздырылған күй спині 2-ден 3 және де қоздырылған күй 2-ге бөлшектенеді. Сонда мына жерде сигма және пи ауысулар сигма пи және де это параметр 0-ге тең болғанда, это параметр 0-ге тең болмағанда біз екі жағдайда да біз бөлшектену дублетті байқаймыз спектрде және де эпсилон квадрупольдік ығысуын көре аламыз. Келесі суретте 57-ші темір және 119-ші қалай ядроларындағы мезбаралық спектрінің синглет пен квадрупольдік дублет. Бастап мынадай синглет болып табылатын болса квадрупольдік әрекетші нәтижесінде біз дублетті байқаймыз. Дельта бұл мезбаралық сызықтың ығысуы шкала бойынша, жылдамдық шкаласы бойынша. Эпсилон және дельта, дельта ол 2 эпсилонға тең. Мезбаралық спектрдің сызықтың квадрупольдік ығысуы мен квадрупольдік бөлшектену. Дельта ол эпсилон 2 есе үлкен. Жалпы жағдайда это 0-ге тең болмағанда H операторы I плюс квадрат және I минус квадрат операторларымен анықталатын диагональді емес матрицалық элементтерге ие болады. Сонда MI шама қозғалыстың интегралы бола алмайды және это шамасына төмен мәндерінде де бөлшектенген іш деңгейлер белгілі M мәндеріне ие болмайды. Спині 2-ден 3 болғанда это 0-ге тең болмаған жағдайда, яғни жалпы жағдайда гамильтониан өзінің мәндері мынадай болады. Сонда көріп отқандай жақша мына жерде түбіресін аламыз. 2-ден 3 деңгей плюс минус 2-ден 1 деңгейге ауысқанда және 2-ден 3 деңгей плюс минус 2-ден 3 деңгейге ауысқан жағдайда гамильтонианның өзінің мәндері. Мұнда энергиялардың индекстері это 0-ге ұмтылғанда болғанда күйлер ауысқанда M моментінің проекциясын анықтайды. Сонымен деңгейлер екі рет айныған болып қала береді. Сол кезде мезбаралық спектрде компоненттердің квадрупольдік ығысуы байқалады. Квадрупольдік ығысу эпсилон сонда мынадай формуланы анықталады. 20-ші формула. Енді келесі слайдта біз көріп отқандай қолданылған әдебиеттер тізімі және де келесі слайдта студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Ядродағы квадрупольдік моментінің тензоры дегеніңіз не? Екінші сұрақ. Жалпы жағдайда ядродағы квадрупольдік моментінің тензорын анықтайтын қандай шамалар? Үшінші сұрақ. Электроөрісі градиенті мен асимметрия параметрінің өзара байланысы қандай? Төртінші сұрақ. Аса нәзік квадрупольдік әрекетшінің тұрақтысы не? Бесінші сұрақ. Қай кезде мезбаралық спектрде компоненттердің квадрупольдік ығысуы байқалады? Тыңдағандарыңызға рахмет.